Қайырлы күн, YouTube оқырмандары. Жүрек жарасы арнасына қош келдіңіздер. Ақтөбе облысы, шағын ауыл, қазан айының соңы, кешкі сағат 8-де күн батқан. Бірақ әлі қараңғы түспеген. Ауладағы ит үріп, кейін тыныш қалды. Әзімхан тракторын жөндеп жүріп, телефонға қарады да әйеліне хабарлады. Айгүл, мен бүгін Қараталдағы тойға барамын. Жол алыс, таң атқанша қайтпаймын. Сен бармай-ақ қой, баламен әбіржіп кетесің. Айгүл ас үйде тұрып, телефонды құлағына қыстырып, жарайды деді де үнсіз қалды. Ішінен бір нәрсе сыздап кетті. Соңғы бір жылда Әзімхан той-томалаққа жиі баратын болған. Ал үйде қалғанда да телефонға үңіліп сөйлескісі келмейтін. Айгүл 32-де, әлі жас, бірақ соңғы кезде өзін қарт әйел сияқты сезінетін. Терезеден сыртқа қарады. Ауладағы қарағайдың астындағы орындықта қайнысы Ерлан отыр. 27 жаста, әлі үйленбеген. Әзімханның інісі. Университет бітіріп, дипломмен ауылға қайтып келгелі, трактор айдап, мал қарап жүр. Көзі ашық, сөзі аз, бірақ қарағанда жүректің түбін көргендей болады. Айгүл терезені ашып дауыстады. Ерлан, кірші, шай қайнады. Ерлан басын көтеріп жеңгесіне қарады. Көзі бір сәтке тоқтады. Содан кейін тұрып, баяу үйге беттеді. Ас үйде екеуі ғана. Стол үстінде қымыз, бауырсақ, ет бар. Айгүл шай құйып жатыр. Ерлан қасықпен қымызды араластырып отыр. Ағам тойға кетті ме деп сұрады Ерлан. Дауысы баяу. Иә, Қараталға. Жол алыс екен. Айгүлдің қолы сәл дірілдеп шай төгіліп кетті. Ол тез сүртті. Жалғыздықтан ішім күйетін болды ғой деп әзілдеп күлді кенет. Өзі де күтпеген сөз шығып кетті. Ерланның қасығы тоқтады. Көзін көтеріп жеңгесіне қарады. 1-2 секунд. Айгүлдің беті қызарып кетті. Ол тез орнынан тұрып ыдыс жууға кірісті. Ерлан ештеңе демеді, бірақ ішінен сол сөзді қайталап жатты. Ішім күйетін болды ғой. Бұл сөздің астарын түсінген қайнысы мырс етті. Түнгі 11 шамасы. Айгүл жатын бөлмедегі шамды өшіріп жатып қалды. Телефонға қарады. Әзімханнан хабар жоқ. Көңілі босады. Дәлізде жеңіл қадам естілді. Ерланның бөлмесінің есігі әдетте қатты жабылады. Бұл жолы ашық. Іштен жарық шығып тұр. Айгүл құлағын тікті. Ештеңе естілмейді, бірақ жүрегі соғып кетті. Не істеп тұрмын мен деп ойлады, бірақ аяғы өзі жүріп кетті. Дәлізге шықты. Есікке жақындап ішке қарады. Ерлан ештеңесіз жатыр. Жамылғы беліне дейін ғана. Көзі жабық, бірақ тынысы терең емес. Ол ұйықтап жатқан жоқ. Айгүл тұрып қалды. Дене ыстық болып кетті. Қолын есіктің тұтқасына қойып, бір қадам артқа шегінді. Бірақ екінші қадам жасай алмады. Ерлан көзін ашпады, бірақ ернінде жеңіл күлкі пайда болды. Айгүл есікті сәл итеріп ішке кірді. Есікті жаппады. Ерланға жақындап, Ерланның қолы бояу созылып, жеңгесіне оралды. Сөз жоқ. Айгүлдің тізесі бүгілді. Ол отыра құлады. Ерлан саусақтарымен Айгүлдің мойнынан бастады. Баяу, асықпай. Саусақтары теріге тиген сайын Айгүлдің тынысы үзіліп түсті. Ол көзін жұмды. Тоқтау керек деп ойлады. Бірақ денесі басқаша айтты. Ерлан жеңгесінің мойнына қойды. Ыстық тыныс. Ерлан, бұл дұрыс емес деп сыбырлады ол. Дауысы дірілдеп тұр. Ерлан жауап орнына оның құлағына үрледі. Тоқтағың келе ме деді. Айгүл үндемеді. Оның орнына өз қолымен өзін шешіп тастады. Ерланның көзі қараңғыда жылтырап тұр. Бір-біріне қарады. Енді артқа қайту жоқ екенін түсінді. Олардың ырғағы біртіндеп күшейді. Баяу, терең, содан соң қаттырақ болды. Бірінші рет аяқталған соң екеуі шаршап жатты, бірақ ешқайсысы ұйықтағысы келмеді. Айгүл Ерланның кеудесіне басын қойып тыныс алды. Біз не істедік деп сұрады ол. Ерлан жауап орнына оның шашынан сипады. Не істегіміз келеді, соны істедік.
Тағы бір сәттен соң Ерлан қайта бастады. Бұл жолы Айгүл болды. Айгүлдің дауыстары шыға бастады. Терезеден түскен ай жарығы екеуінің күміс түске бояды. Үшінші рет, төртінші рет екеуі де шаршады, бірақ тоқтағысы келмеді. Таңғы 5-те екеуі бір-біріне оралып жатты. Енді не болады деп Айгүлдің көзінен жас шықты. Ерлан үндемеді, тек оны қаттырақ құшақтады. Таңғы 7, Әзімхан әлі жоқ. Айгүл тұрып дәлізге шықты. Ерланның бөлмесінің есігі қайтадан жабық. Ішіндегі жарық сөнген. Айгүл ас үйге кіріп, шайнекті қойып, қолы дірілдеп тұр. Телефонға қарады. Әзімханнан хабарлама. Таңертеңгілік ас уақытында келемін. Қымыз бар ма? Айгүл жауап жазбады. Көзіне жас келді. Ерлан дәлізден шықты. Киім киген, шайсың бе деп сұрады. Айгүл дауысы қатты шықты. Ішем деді Ерлан, бірақ көзін Айгүлге қадамады. Күндіз Әзімхан келді. Тойдан шаршап, бірақ көңілді. Кеше жақсы өтті деп әңгіме айтты. Айгүл күліп басын изеді, бірақ іші күйіп тұр. Ерлан аулада трактор жөндеді. Кейде жеңгесіне қарап қояды. Айгүл де оған қарап, көздері түйіседі. Кешке қарай Әзімхан ұйықтап қалды. Айгүл ас үйде ыдыс жуып тұр. Ерлан кіріп келді, бірақ есікті жаппады. Тағы жалғыз қалдың ба деп сұрады ол баяу. Айгүл қолындағы ыдысты қойды, артына бұрылмады. Иә, тағы жалғыз қалдым. Ерлан жақындады. Айгүл қарсылық көрсетпей тек көзін жұмды. Олардың арасындағы құпия сол түні басталды. Ауыл өміріндегідей тыныш, бірақ терең. Тоқтату мүмкін емес. Өйткені жалғыздықтың иісі екеуінде баурап алған еді. Көктем келді. Қар еріп, ауыл жанданды. Әзімхан жұмыстың бабымен жүріп, үйде аз болатын. Айгүл мен Ерлан кездесуді жалғастырды. Қорада, түнде, кейде мал қарағанда алыс жерде. Бірақ көрші әйелдердің сөзі күшейді. Айгүл соңғы кезде беті нұрлы. Ерланмен көп сөйлеседі ғой. Айгүл қорықты, бірақ тоқтай алмады. Жалғыздықтан қашу үшін Ерлан жалғыз жолы болып қалған. Бір күні Әзімхан үйге ерте келді. Телефондағы хабарламасын Айгүл көріп қойды. Бір әйелдің атынан келген. Іші күйді. Сол үшін тойға жалғыз барады ма деді. Әзімхан, сен неге соңғы кезде өзгеріп кеттің? Бетің жылып тұр деді күдікпен. Айгүл, ештеңе жоқ, көктем ғой деп жалтақты. Бірақ түнде Әзімхан ұйықтамады. Телефонды қарап, бір хабарламаны оқыды да беті қарайып кетті. Айгүл ұйықтап жатқандай көрінді. Бірақ жүрегі соғып тұрды. Ерланға айтты, аған күдіктеніп жатыр, сақ болайық. Тоқтамаймыз, мен сені тастамаймын, деді Ерлан. Бір түні боран қайта басталды. Әзімхан үйде жоқ. Айгүл Ерланды шақырды. Олар ұзақ болды. Боран үні басып тұрғандықтан қорқпады. Таң атқанда Әзімхан ерте келді. Есік алдында Ерланның ізі бар екен. Қарға басылған аяқ ізі. Әзімхан көрді, бірақ үндемеді. Көзі қатты болды. Келесі күні Әзімхан аулада Ерланды шақырды. Келші сөйлесейік деді. Ерлан барды. Әзімхан, сен менің әйеліммен не істеп жүрсің деп тікелей сұрады. Ерлан үндемей беті қызарды. Әзімхан, мен бәрін білемін. Телефондағы хабарламалар, сендердің кездесулерің, ауыл сөзі. Ерлан, аға кешірші, мен саған опасыздық жасадым, кінәлімін. Әзімхан ұрды. Бір мәрте, екінші рет. Ерлан құлады, қан шықты. Үйге кіргенде Айгүл бәрін сезіп тұрды. Көзінде жас. Әзімхан, сен жаман әйелсің, қайныңмен бірге. Айгүл жылады. Мен жалғыз қалдым. Сен маған ешқашан әйел ретінде қарамайтынсың. Қайда жүрсең де жалғыз жүресің. Ал бірге болғанда мүлдем жақындық жоқ. Ал мен қалаймын қатты. Себебі мен әйелмін. Әлде басқа біреуің бар ма? Неге маған жақындамайсың? Әзімхан, өтірік көлгірсіме. Бұл ұят нәрсе. Ауыл естиді, біледі. Кешке туыстар жиналады. Ру басшылары, ақсақалдар келді. Әзімхан бәрін айтты. Ақсақал, бұл ауыр күнә. 7 жарғыда зинақорлыққа өлім жазасы бар еді. Қазір заң бар, бірақ ұят бар. Ерланды қорлады. Айгүлді қара шаңырақтан шығар деді кейбірі. Әзімхан, ажырасамын.
Айгүл балалармен бірге көрші ауылға ата-анасына кетті. Ұяттан бас көтере алмады. Әзімханның әйелі қайнысымен деген ауылда сөз болды. Ерлан ауылдан кетті, қалаға жұмыс іздеп. Малдың бір бөлігін өндіріп алды Әзімхан. Әзімхан жалғыз қалды. Телефондағы басқа біреуі де жоғалды. Ол да ойдан шыққан күдік еді. Айгүл балаларды өзі бақты. Ерлан қалада тұрып, бірақ хабарласты, кешірім сұрады. Айгүл, бұл үлкен күнә болды. Мен жалғыздықтан шаршаған едім. Ерлан, мен сені әлі де жақсы көремін деді. Бірақ қайта бірігу мүмкін емес. Ауыл ұмытпайды. Әзімхан әйелдерден көңілі қалып, сол күйі үйленбеді. Ауылда мұндай оқиғалар ұмытылмайды, бірақ сөйлемейді. Құпия ашылған соң өмір өзгереді. Отбасы бөлінеді, адамдар көшеді, ұят қалады. Бірақ өмір жалғасады. Мал қаралады, балалар өседі, тойлар өтеді. Айгүл кейде түнде ойлайды. Егер Әзімхан мені кешіргенде, мен опасыздық жасамағанда бәрі басқаша болар еді. Жалған нәпсіге еріп, отбасымнан бір жолы айырылдым. Мағанда обал жоқ. Бірақ өткен. Ауыл өмірінде құпиялардың соңы ауыр болады. Кейде мәңгілікке дейін сақталады, кейде ашылып бәрін бұзады.